Вьетнамдағы үйдің бағалары немесе үйді жалға алу барысы туралы осы видеода айтып беремін. Жалпы біз келгеннен кейін ең алдымен 2-3 күнге отельде тұрдық. Сол кезде барып өз көзімізбен қарап алмасақ, бұл жақта көбінесе суреттегі хабарламамен барғандағы жер ол жермен көктей, сондықтан міндетті түрде көзбен көру керек. Ал қайдан іздедік? Көбінесе Facebook, Telegramда арнайы каналдар бар, болмаса өзіңіз хабарлама жіберетін болсаңыз, сізге әртүрлі риэлторлар шығады. Бұл жақта біз риэлторларға қараған үшін де, алған үшін де мүлдем ақша төлемедік, тек қана үйдің иесіне ғана төледік. Бағалар әрине район, бөлмесіне байланысты әртүрлі. Мысалы, бір бөлмелі пәтерді кемде 180 мың теңгеден бастап табуға болады. Біздің Алматы, Астанаға қарағанда әлде қайда тиімдірек. Одан басқа бұл жақта міндетті түрде қосымша бір айға депозит төленеді, және де ұзағырақ алған сайын соншалықты тиімдірек болады. Пәтерлер 3 айға, ал үйлер 1 жылдық контрактқа міндетті түрде адамдарды отырғызады. Сіз өз қалаңызда үйге немесе пәтерге қанша ақша төлейсіз?